Армысыздар, құрметті Қазспорт телеарнасының көрермендері, және де барша волейбол жанкүйерлер. Қазспорт телеарнасының тікелей эфирде волейболдан ерлер арасындағы Қазақстан чемпионаты ары қарай жалғасады. Бүгін жарыстың үшінші күні, және де бірінші кездесу. Дәл қазір біз сіздермен ала допты алақанында ойнатқан Атырау мен Ұшқын Көкшетау командалары арасындағы тартысты матчты тамашалайтын боламыз. Биылғы жылғы Қазақстан кубогінде осы Атырау командасы қарсылашақ келтірмей кубокты иеленген болатын. Сол кубоктық бәсеке аясында қос команда кездесіп, Атырау командасы Ұшқын Көкшетауды 3-0 есебімен жеңген болатын. Ойын басталуға жақын, Атырау командасы былтырғы жылы 2-ші орынды иеленген болатын. Және де бүгінгі кездесудің бірінші ұпай қоржынға түсті, Атырау командасы алға шығып отыр. Доп ойынға қосылды, және де Борис Кемпаның шабуылы, блокаут, және де есеп 25-22 Атырау командасының пайдасына шешілді бірінші сет. Құлымбетов топты ойынға қосты. Соққы Александр Грюк. Соққы бірақ өткен жоқ. Тағы да бір соққы жасап көрмек. Ұшқын Көкшетау командасы екінші сетті осылайша жеңіспен аяқтады. Есеп 25-23. Есеп 23-24. Қазір бір нәтижелі соққы болса, бұл сетті де аяқтаймыз. Есеп 25-23 Атырау командасының пайдасына шешінді. Дегенменде әуіпірімде жүрбай түйір бір соққыны жасап 20-шы ұпайларын алды. Шүпай басымдық бар әлі де болса Атырау командасында. Дегенменде көреміз енді. Мүмкін, бәрі де мүмкін. Команда капитаны Алмас Исин допты ойынға қосты. Кереметті шабуыл ұйымдастырды Атырау командасы. Айбат Неталиннің соққысы, я бұл жерде Нариман Әубәкір ұратын сияқты болып көрінген еді. Есеп 24-20. Және эйс, осы кездесудегі үшінші эйс бұл Нариман Әубәкіров жасады бұл эйсті. Және де Атырау командасының көңіл-күйі өте керемет. Нариман Әубәкіров өзі күтпесе керек бұндай есті. Сонымен құрметті көрермендер, 25-22, 25-23, 25-23, 25-20 деген есептер сет бойынша тіркелген екен. Жалпы қорытындысы 3-1 есебімен Атырау командасы Ұшқын Көкшетаудан басым түсті.